Облыс орталығында бұрын-соңды болмаған көзге арналған оталар жасалынып жатыр. Қаламыздағы көз ауруымен ауырып жүрген тұрғындар енді еліміздің басқа аймақтарына барып ем іздемесе де болады. Себебі Түркістан қаласының орталық ауруханасына заманауи құрылғылар мен білікті мамандар келді. Қазіргі таңда бір айға жуық уақыт ішінде 20-дан астам ота жасалынып, біршама науқастардың жағдайы түзелді дейді көз микрохирургия бөлімшесінің меңгерушісі Асқар Сапарұлы. Осында бірнеше оталардың түрлері енгізіліп, бұрын соңды жасалынбаған жаңағы ультрадыбысты фокоэмульсификация катарактасы жасалынады. Енді науқастарымыз катаракта бойынша заманауи ең соңғы құрылғылармен ем алады, яғни отасын жасатқызып, отаны яғни квота дейміз ғой, портал бойынша келіп жасатуға да болады. Егер де ақыл жасататын деген науқастар болатын болса, ақылды жасатуға мүмкіншілік бар. Осында орталық қалалық Түркістан қалалық ауруханасында бірнеше оталарды енгіздік қазіргі таңда. Осы күнге дейін 20-25 шамасында ота жасалынды. Науқастарымыз көңіл күйлері жақсы, көздері отадан кейін көріп, яғни ауырып келген жаңағы катарактадан бөлек глаукома операциясына жасалынады, көз қитарлық операциясы жасалынады бізде. Сонымен қаса пластикалық операцияларда осында жасалынады. Егер де көзіңіздің нашарлауы пайда болып жатса, үйде жаңағы тәуекелет үйде отпай келіп, осында тексеріліп, соңғы үлгідегі көмегін алуларына мүмкіншілік бар екендігін ескерткім келеді. Бүгінгі таңда жасалынған оталардың барлығы дерлік сәтті аяқталған. Тіпті 4 жылдан бері бір көзі көрмей қалған Салауат Әбенұлы небәрі 8 күннің ішінде екі көзімен бірдей тең дәрежеде көре алатын болдым дейді. Пешенбі күні түстім, жұма күні орта жасады маған. Бұрын көзім мүлде көрмесе, менкі катаракта әрі главкома еді диагнозым. Главкомаға орта жасады, жұма күні ертеңіне емдомның артына уже көре бастадым. Сондықтан өз атымнан әрі өшердегі науқастардың артынан микрохирург әрі заведующий Әуешев Асқар деген кісіге мен өзім үлкен немді айтқым келеді. Рахметімді айтқым келеді. Өз атымнан әрі өшердегі емделіп отырған науқастардың артынан. Себебі бұл кісілердің емдомының артынан нәтиже беріп атыр. Барлығы ризашылығын білдіріп атыр. Бұл өз ісін білгірі. Әрі мына ұйымдастырушылық қабілеті де мықты екендігін өз ісіменен білдіріп отыр. Барлығымыз сезініп отырмыз. Мен көзім 4 жылдан бері көрмесе, осы 8 күн ішінде орта жасалғаннан кейін ем-дом артынан нәтиже беріп, мен көре бастадым. Бір көзіне ота жасатқан Салауат Бабаш жақын арада екінші көзіне де ота жасатпақ. Ал қаншама жылдар бойы мұғалімдік қызмет атқарған Мандипа Ибраимова да көз жанары нашарлап кеткен соң осы ауруханаға келіп ота жасатқан. Қазір жағдайым жақсы деген емделуші дәрігерлерге алғысын білдірді. Колледжде мұғалім болып жұмыс жасадым. Көзім ауырғанына байқағаным 2 жылдың көлемінде қиналдым. Бірақ сіздер білесіздер ғой, біз өзімізге онша қарамаймыз, балашаға деп жүре береміз. Енді ауырғаннан кейін мен шынысты орналасқан көз дәрігері бар, Ашырметова Гүлмира апай. Ашырова Гүлмира апай, мен соған өте үлкен рахмет айтқым келеді. Өйткені бұл кісі мені осы Түркістанда көз бөлімшесі бар екенін айтты, сол жерге барып, арғара емді қабылдайсыз деп маған кеңес берді. Бұл жерде мықты дәрігерлер істейді екен, жас болса да Асқар ағай, Қайрат ағай, олар менің жалпы ауруымды зерттеді, емдеді десемде болады, ота жасауға дайындады. Бұл жерде жаңа тәсіл қолданады екен, лазерлық операция. Ол ойлаймын, бұл жаңа технология, өйткені мен ондай нәрсені тек телевизордың көретін едім, еститін едім, бірақ соған өзімде қуанып қалдым бір жағына, өйткені жаңа нәрсені жақсы қабылдау керек.
Мен айтқым келе, Түркістан қаласының тұрғындары өте көп. Олар мысалы, мен ойлайым, көп жерге мысалы кетеді, үлкен қалаға кетеді осындай емді қабылдау үшін. Бізде мықты мамандар бар, қорықпаңыздар, келіңіздер осы жерге. Мен сіздерге өтініш жасайым, өткені бұл жерде көмегін аямайды ешкім. Көркем Бердібайқызы, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.